Assalamualaikum YouTube, Assalamualaikum kımbatlı körermendер. Ya ya, men YouTube'a geldim. Men özüm jaya gelgen joqım, YouTube'a bir keremet bağdarlama alıp geldim. Bağdarlamanın adı Layıqtı Ən. Yani bizdin tilmen aytqanda Layıqtı Ən. Sizlerdin tıңdap jürgen, tıңdauğa Layıqtı degen әндеріңіз және Layıqtı көп жинаған ән, хит болған ән сол әнді осы бағдарламада міндетті түрде естейтін боласыздар. Ол үшін сол әннің орындаушысы мен осы бағдарламаға қонаққа шақырамын және де дуэтпен сол әнді сіздерге тартып өтеміз. Ұнаса міндетті түрде лайк басыңыздар. Бүгін бізде қонақта өзі бойдақ, керемет композитор, ақындығы да бар. Адамгершілігі өте мол, көп деген хит әндердің авторы, қазіргі таңда трендтен түспейтін жалпы маған 3-4 ән берем деп айтқан бауырым Қазыбек Құрайыш. Әй, қошсың Қазеке. Ассалаумалейкум, братан. Қошсың жаным. Жаңа бағдарлама. Рахмет үлкен. Сенің әндерің керемет. Осындай тек қана менің ғана бағдарламам емес деп кетсең, әлемдік бағдарламалардың алдында тұратын әндердің қатарынан сондықтан мен лайк деп өзім лайкымды постоянно саған басып берем. Өзің жалпы Birinci çıkıp çağırıp otursun bosında men. Birinci tusaukeser. Birinci tusaukeser programı. Betaşar. Yeah. Betaşar programmağa sen birinci qonaqsın. Sonduqtan hoş geldin. Aray küçtü bolat dep oylayın barlı. Körmendir köp kutqamasın. Bizim bağdarlamağa qanday ən alıp geldin? Birinci qanday ənni orındaymız? Eñ birinci ən tapmaw senden bastayq. Küçtü. Men bastayın. Hoştayın barlı. Bastırıp ya. Sözü ənni kimdiki? Sözü ən meniki. Әнмен сөзі өзім. Қазыбек Құрайыш таптым ау сені. Сөзі әні Қазыбек Құрайыштікі. Орындайтын Қазыбек Құрайыш. Дуэтте Серік Ибрагимов. Табыламыздар. Алаң боп жаным жүреді. Soğatın ağır şürem Kim bende meni jetkize dedi Armandarıma Ümitte bayağı Tosuluğa da dayadı Bağıttan gürer özüp jürgende Taptım au seni Jürgimnin emi Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім Таптым ау сені жүрегімнің емі Өзіңсіз мүлде жаралы жан едім Таптым ау сені Сезбей күніңде Бозарып тоңып жүрдім мен Сағыну деген кейді демілде Ұмытқанымда Жеңіліп санамнан Жай таба алмай ғаламнан Бәрінен күдер өзіп жүргенде Таптың ау сені Жүрегімнің емі Өзіңсіз мүлде Жаралы жан едім Таптым ау сені О, жүрегімнің емі Өзіңсіз мүлде Жаралы жан едім Таптым ау сені Taptım ağ seni
жүрегімнің емі өзіңсіз мүлдем жараны жан еді таптым ау сені жүрегімнің емі өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім таптым ау сені әдемі тамаша осы өлеңді айтасың ба соны негізі бұл бағдарламаның басты себебі осы ғой өзім ұнаған әндерді айтқым келеді да өйстіп ше тартып алып кешір кешке кешір құрметті алматы қаласының тұрғындары және қала қонақтары керемет көңілді кешті өткізгілеріңіз келсе абылай хана 135 мекен жайындағы кальяно сіздерді күтеді көрермендерде іздеген тапқан сияқты себебі шынымен де керемет ән рахмет рахмет сізге жалпы негізі бұл бағдарламаның мақсатын жаңа түсіндірдім ғой негізгі әрінің түпкі мақсаты бар осындай өзіме ұнап жүрген өзім айта алмайтын әнді қалай айтсам болады деп ойлап жүргенмін ғой сөйтіп осы бағдарламаны ойлап шығардық қой лайктан деп сөйтіп дуэтпен сол ақыр армандап мен осы әнді орындайыншы деп жүргендерді кәдімгідей өзім бағдарламаға шақырып алдым да бірге орындап кәдімгідей официально шығара саламыз да сондықтан көп көп рахмет көрермендер тапты ән ал сен таптың ба өзіңнің сыңарыңды негізі бұл ән менің тағдырым туралы емес шығу тарихы саған қатысы жоқ маған қатысы жоқ бірақ сол нәрседен шабыт алдың сен иә мен как наблюдатель ретінде жазылған ән бір кісінің тағдыры туралы сол кісінің тапқаны туралы ол кісінің тағдырымен мен өзім жақсы таныс едім сол кісі тапқан күні мен көзіме жас алып отырып 10-15 минуттың көлемінде сыңарын тапқан күні қыз баласы әні мен сөзін жазып тастаған осы өлеңді қыз баласы қыз баласы иә сол үшін жаңа сұрағыңызға келетін болсақ жоқ мен әлі ойдақпын әлі тапқан жоқпын бұйырса құдай қаласа табуыңа тілектесмін сен тапсаң бұдан да мықты әндер шығады деген ойдамын рахмет қазіргі әндерің де керемет қой сондықтан да тілекшімін мысалы әлемдік кез келген қазақстандық болсын әлемдік болсын бір әншімен дуэт айту бұйырса мен емес мен айтпаймын дуэт уж клуб менің дуэттерім ше кімді таңдар едің қандай әншіні таңдар едің әлемдік әнші дейсің ба әлемдік қазақстандық кез келген мен анау бір атақты бір адамды айтпай ақ қояйын негізінде мен андай бір көп танылмай жүрген әншілер болады ғой бірақ дауыстары тамаша бір бархатный дауыстары бар осы білмеймін ол қызды білмейтін шығар мынау енді бір рейтинговый әңгіме емес рушана валиева деген қыз бар да сол қыздың дауысын мен кәдімгі естіген кезде өзім еріп кеткенмін например деймін да енді ол например рушана валиева деп жазып рушана валиева деген қыз бар иә сол қызбен бір дуэт айтсам деп өзім ойлап жүрмін қазір мүмкін ол да болып қалатын шығар иә қымбат көрермендер қазыбектің сол рушана валиева деген қыздың дауысын бәріміз тыңдап көрейік мен де тыңдамаған маған да қызық болып тұр сондықтан тыңдап көрші бірадан осы бағдарламадан кейін қарап тыңдап көремін дауысын анау неде голоста айтқан бір екі үш выступлениесі бар енді дауыс деген сондай бір қыздармен өлең айтқым келеді анау ана жақтағы жұлдыздарды айтпай ақ қояйын енді бір әннің шығуына қанша уақыт жұмсайсың қазір соңғы кезде кішкене созылып бара жатыр мысалы мен көркемім деген әнді где то бір жылға жобалас жаздым жаздым әнді жаздым сөзін жаздым аранжировканы де әйтеуір жылдам демей ақ қояйын бірақ жаздық бір екі айда ма бір жарым айда ма бітірдік одан кейін сводка деген нәрсе бар ғой өзім сводка деген нәрсемен мен где то бір жарты жылдан көп уақыт жүрген шығармын шабытқа да байланысты ма шабытқа байланысты сен жалпы әннің шығуын айтып жатырсың ба жалпы барлығын иә қамтып мысалы ана деген өлең шығардың осы жақында мына жерге тың деп бүйтіп шығара бастадым иә әлбетте ана қазыбек құрайшы ана ана деген өлең шығардым ол өлеңді де бір жарты жылдың көлемінде жаздым ау сөз жазу маған қиын болды себебі ана деген тақырып ол жауапкершілігі мол ғой ол махаббат жайлы емес ол жеңіл тақырып анаға деген махаббаттың немесе отанға деген махаббат ол жерде қателік болмау керек иә ол жауапкершілігі жоғары тақырыптар сол үшін осы тақырыпта ән жазу маған қиын болды жарты жылдың көлемінде жазып шықтым көрермендердің барлығы жаңағы оқырмандардың барлығы сұрап жатыр ғой енді қашан деп әйтеуір сол намысқа тырысып осы жақында ғана шығардым сөзін әнін
Қазіргі таңда өзің тыңдап жүрген енді мысалға көп сөз бек қой. Осы бір айдың ішінде тыңдап жүрген өзің лайық қойған, лайықты деп санайтын үш әнді айтшы. Соңғы бір айда ма? Осы соңғы бір айда үш әнді тыңдап, қоймай тыңдап жүрген. Мен қоспай қойсам болады енді. Менен басқа үш әнді айта бер. Ладно, қоспай қой. Өзің әндерді тың-тың деп шығарып қойсай. Так, соңғы бір айда керемет бір ән тыңдап жүрмін. Еңліктің орындауында барлығымыз баядан десе, мен де ойла деген ән бар ғой. Мен де ойла самалу. Осы өлеңді мен кайфовать етіп тыңдап жүрмін қазір. Одан кейін Садрадин. Садрадиннің не себеп, ана деген өлеңдер шықты ғой. Иә. Тоже. Лайк. Үшінші ән Нурик Бармахов. Ты подходи ко мне. Жизнь моя дорогая. Керемет. Сол. Өміріңнің соңына дейін егер де бір әнді ғана таңдап, бір әнді ғана тыңдайтын болсаң, сен қандай әнді таңдап, қандай әнді тыңдар едің? Ол қиын сұрақ екен ол. Ол менде жалпы осы сұраққа жауап берерге дейін бір арман бар да. Мен қазақ тілінде әлемге танылған бір мировой хит жазым келеді. Ол андай хит емес ол. Бір ай, екі ай, бір жылдың көлемінде шығып, қайт чарттардың барлығында топта жүріп, ұмытып қалатын емес. Например, Беса Мучо. Иә. Ана Стингтің өлеңі. Тарихта қалатын ән. Сондай сияқты бір сондай өлең жазым келеді да. Ал енді қандай өлең бақансатын оны сұрақ. Ауқым сұрақ па? Иә, қиын сұрақ екен. Мен Лапунта Мента деген өлеңді жақсы көремін. Андреа Бочелли. Керемет. Ал мен білесің ба, нені тыңдаймын өмірімнің соңына дейін? Білесің. Тапмаусен ба? Жоқ, көркемім. Маған десе, атам жақсы әкеп отырсың. Давай соны айтайықшы бірге. Гитараңды алшы. Бірге айтайық, бірге айтып берейік. Мен шамам келгенше қосылайын. Сен жаңағындай ымдап отыр, маған қай жерінде қосасың? Бірінші программаң ба, братан? Иә, бірінші программам. Сен байқамай жүр ғой мынау, жақсы жүргізуші. Негізі, иә. Продюсерлердің құлағына алтын сырға, қырағы көздеріңіз болса. Мен боспын пока, деп отты. Көркем. Көркемім ба? Ол көркемнің сөзі әні. Көркемнің әні сөзі менікі. Аранжировкасын жазған. Айта кетейінші, Тап Маусенінің аранжировкасын жазған Ізбасар Кеңес бауырымыз өзіміздің. Станис Изекеңді. Өте мықты, керемет музыкант. 80%, 90%, 95% әндерін Ізбасар Кеңес бауырым жасайды. Өңдеген. Өңдеген. Жалпы өнерге келуінің себепкері. Себепкер осы. Жеке респект. Респект. Одан кейін мынау Көркемім деген әннің аранжировкасын жазған Нұржан Сағынай деген бауырым бар. Өте мықты музыкант тоже. Мультиинструменталист, любой инструмент өне береді. Американец андай. Енді қазақша стильде жазбайды кішкене андай өзінің несі бар. Жаңа вайб дейді ғой. Сол Көркемім деген әннің аранжировкасын жазған сол жігіт. Кеттік пе? Ендеше қабылдаңыздар Көркемім. Мен бастайын ғой, иә? Болды. Ауаның құрғат бар от деген, тәніңмен жағатығын от деген. Көрген жанарымның кескінің, есінде шығаратын естінің. Тек сенің салттағы көш құрым, керегі болмай қалды жын жағымда ешкінің. Қыс пен күз жазым менің көктем, ұлаймын өзім менің мұрсадымның өткенің. Қыс пен күз жазым менің көктемім, қалаймын өзің менің сәтімнің өткені. Екінші көлбек бір адам. Өстікті көлбең еткен көйлегін, өзіңнен басқа жанды көрмедің. Сен ойлап қодыреді ой ненің, су ішіп отырсам да жөлдедім. Көргелі жанарымның кескінін, есінде шығаратын естінін. Тек сені аңсапта кеш тұрып, керегі болмай қалды жан жағымда ешкім.
пен күз жазым менен көктем алаймын өзім менен сәтімнің өткен қыз пен күз жазым менен көктем алаймын өзім менен сәтімнің өткен Қалаймын өзің менен сәтімнің өткенін Қыз пен күз жазым менен көктем Қалаймын өзің менен сәтімнің өткенін Қыз пен күз жазым менен көктем Қалаймын өзің менен сәтімнің өткенін Жазым менен көктем Қалаймын өзің менен сәтімнің өткенін Қыз пен күз жазым менен көктемім Қалаймын өзің менен сәтімнің өткенін Қыз пен күз жазым менен көктем Қалаймын өзің менен сәтімнің өткенін Кәсіби диетологпен бір айда 10-15 кг артық салмақтан арығыңыз келсе, төмендегі сілтеме бойынша өтіп, маған арықтағым келеді деп жазыңыз. Қалай, ұнады ма менімен дуэт еткен? Братан, сенімен өлең айту маған баяғыдан арман тұғын ғой. Сен анау вокзалда түсіріп жүрген клиптерің кезінде бар ғой. Мен ол кезде Россияда оқитын кезім. Соны көріп, жатып армандайтын осы кісімен ән айтсам болады. Не бар ма? Гитара амалнамар жақсы келіп жатыр десең. Рахмет үлкен. Көп көп рахмет. Мынау шынымен де лайықты әндерің көп болсын. Рахмет. Менің бағдарламама келгеніңе мың алғыс. Құдай қаласа, келесі шақырған кезде де тағы да бір керемет жаңадан осындай хиттармен кел. Құдай қаласа. Саған сәттілік. Сізге сәттілік, сізге. Бағдарламаңыз құтты болсын. Керемет идея екен. Жаңа енді бұған дейін алып түсірілімге дейін естіп жатырмыз идеясын. Рахмет осындай андай живой составпен осындай идеяңыз үшін музыкамыз дами берсін, еліміздің музыкасы дами берсін, жастар дами берсін. Сізді көргеніме қуаныштымын. Сізге тек табыс. Миллион-миллион рекорд жаңарта беріңіз. Трендтен түспеңіз. Қымбат көрермендер, бұл лайкты ән бағдарламасы. Көріңіздер, лайк басыңыздар, подписка жасаңыздар. Баршаларыңызды менің каналымда күтемін. Келесі кездескенше.